Хабар арнасын тілшілер әзірлеген жаңалықтар легімен таныс болыңыздар. Студияда Мөлдір Доспаева, армысыздар. Бүгін халық қалаулары мәжілістің жалпы отырысында мемлекеттік сатып алу мен квази мемлекеттік сектордағы субъектілерді сатып алу жөніндегі заңнамалық түзетулер жобасын қарайды. Жаңашылдық орталықтандырылған қызмет қағидасы бойынша мемлекеттік сатып алудың бірыңғай ортақ жүйесін енгізуді көздейді. Бір көзден сатып алу, бірденді мына сыбайлас жемқорлыққа қатысы бар деп есептейміз. Онда елбасы осы қосарлы жаңағы палатамен кездескенде айтылған болатын тұғын. Сондықтан осындай нормаларға өзгертулер депутаттармен енгізілді. Сондықтан біз енді ойымызша осы біраз мәселелерді осы заң жобасын өзгертеміз. Содан кейін бір жақсы нәтиже жетеміз деген ойдамыз. Ұлыбритания, Жапония күштермен осы елдің Фудзияма тауының етегінде алғаш рет бірлескен әскери жаттығу өткізуді бастады. Екі аптаға созылатын шараға Жапония қорғаныс күштермен Туманды Альбионның 100-ден астам сарбазы қатысуда. Ресми Лондон әскери оқу жаттығу екі елдің әскери байланысын нығайтып, ынтымақтастығын тереңдете түседі дейді. Сондай-ақ шара күншығыс елінің Ұлыбританияның Азиядағы басты серіктесі екенін көрсететінін айтады. Ал бұл екі мемлекеттің аймақтағы мүддесі ақштың ұстанымына сәйкес. Нақтырақ айтқанда олар Қытай өңірінде өз ықпалын күшейтіп, Азия, Еуропа және Американы байланыстыратын басты сауда жолдарын бақылауына алып алама деп қауіптенеді. Лондонда жүріп бара жатқан метро жолаушыларына шабуыл жасалды. Пышақпен қаруланған жігіт бір адамға пышақ сұғып жарақаттаған. Қазір зардап шеккен азамат ауруханада дәрігерлердің жіті бақылауында жатыр. Мамандардың айтуынша оның өміріне қауіп төніп тұрған жоқ. Оқиға жергілікті уақыт бойынша кешкі сағат 18:00-де Хакни Сентрал станциясының маңында болған. Полиция қылмыстығыз жасаған жігітті ізін суытпай ұстады. Әзірге оның бұл адамға неліктен барғаны белгісіз, тергеу ісі басталды. Өзгеде жаңалықтар. Еліміз бойынша әлеуметтік маңыздағы азық-түлік бағасының ең төмен бағалары Павлодар облысында тіркелді. Ауыл шаруашылығы өнімдері де арзан саудалануда бұл жерде. Қазіргі таңда әлеуметтік дүкендердегі картоп пен сәбіздің келісі 45 теңге. Баға тағы да төмендейді деген болжам бар. Сиыр еті, күнбағыс майы, жұмыртқа, қарақұмық сынды тауарлардың бағасы да еліміз бойынша осы аймақта ең арзан екен. Мамандардың айтуынша, ішкі нарықта қант, күріш тапшылығы жоқ. Бүгінде тұрақтандыру қорының қоймаларында шекердің 170, ал күріштің 60 тоннасы сақтаулы. Сонымен қатар, пияздың 139 тоннасы бар. Қанттың келісі көтерме саудада 220 теңгеден, ал бір келі күріштің бағасы 190 теңге маңайында болмақ. Өңірде азық-түлік бағасын тұрақтандыру мақсатында 99 әлеуметтік дүкен бар. Олардың 26-сы облыс орталығында. Бағаның көтерілуіне жол бермеу үшін мониторинг күн сайын жүргізіледі. Ішкі нарықта қант пен күріштің тапшылығы болмайды. Тұрақтандыру қорында азық жеткілікті. Жамбыл облысында 2 тоннаға жоқ есірткі тәркіленді. Оның 9 келіге жоғы есірткінің аса ауыр түріне жататын героин мен 96 келісі гашиш. Полицейлер мұнша ірі көлемдегі есірткі заттарын 9 ай ішінде заңсыз айналымнан шығарған. Аймақта сонда да қылмыстық жолмен жеңіл ақша тапқысы келетіндер саны азаяр емес. Есірткі өсіріп, дайындап, тасымалдайтындарға қатысты 600-ге жуық қылмыстық іс қозғалған. Полицейлердің айтуынша облыста әсіресе сатумен айналысатындар көп. Жыл басынан бері екі ұйымдасқан қылмыстық топтың жолы кесіліп, тергеу жалғасуда. Қазір тәртіп сақшылары күшейтілген режимде жұмыс істеп жатыр. Республикалық барлық бағыттағы негізгі жолдарға арнайы бекеттер қойылып, көліктер күндіз түні тексеруден өткізілуде. Солтүстік мекендерге көп кетеді. Қазіргі таңда нағыз осы неді жинайтын науқан кезі, жинап соларды тасымалдап шығаратын кездері бүгінгі күнде. Өте күшейтілген режимде, өткен жаңағы біздің шу алқабында 30-дан астам жаңағы арнайы жасақталған бүркіттеріміз бар. Солар күнделікті тәулік бойынша жұмыс жүргізілуде. Шымкент жалпы жылыту маусымына 97%-ға дайын. Қаланың коммуналдық саласына жауапты мамандар әлеуметтік нысандар қысқа толық дайын дейді. Бұл нысандарға 5526 тонна қатты отын жеткізілген.
Қазіргі таңда 4 аудандағы 56 көп қабатты тұрғын үйлерде құбырларды тексеру жұмыстары қазан айының орта тұсында аяқталады. Сондай-ақ Шымкентте 33 шақырым жылу құбырлары толығымен жаңарған. Ал қала аумағындағы көмір тұтынатын жеке секторлар 78 мың тонна қатты отынын түсіріп алған. Бұл көмір тұтынатын халықтың әзірге 80% ғана. Жылу маусымы, например, біздің сыртқы ауамыз 5-8 градус жылу, это 3 күн ұстаған кезде, қала әкім өкіммен жылу маусымы басталады деп өкім шығады. Сол кезден бастаймыз. Бүгінде таңда 3 қазан 100% дайын жылу беруге қалаға, и бір турбогенератор. Көп қабатты тұрғын үйлер дайын, 1848 үйден 1792 үй бүгінде дайын. 56 үй, это қазір бүгінгі таңда дайын емес, ол бойынша бекітілген іс-шара бойынша аудан әкімшіліктері жұмыстарын атқарып жатыр. Ертіс өңірінің экологтары мен тұрғындары Павлодардағы ағаш қорының тозуына қатысты дабыл қаққан болатын. Мамандар жасыл желек жаңартылып көптеп отырғызылмаса, жерасты сулары көтеріліп кетеді деп алаңдаулы, себебі ағаштардың жаппай оталуынан бүтін бір саябақ батпаққа айналып кеткен болатын. Енді олқылықтың орны толтырылатын болды. Тұрғындардың өтінішімен аула ішілік аумақтарды көгалдандыру жұмыстарына дайындық басталды. Облыста жарияланған экология жылы шеңберінде Павлодар қаласының 100-ге жуық көп қабатты үйдің ауласына құнарлы топырақ тасымалданып жатыр. Осылайша ағаш отырғызылатын жер жаңартылады. Қазіргі уақытта тұрғындар мен пәтер иелері кооперативтері аулаларын жаңа кейіпке енгізіп жатыр. 3 жылға шақталған жұмыс мерзімінен бұрын аяқталып, 300-ден астам аула реттелді. Для завершения полного завершения благоустройства аулашылық аумақтарды абаттандыру және көгалдандыру шаралары аясында топырақ тасымалданып жатыр. Алдағы аптада жұмыстар толық аяқталады. Тағы ондаған үй ауласына көң әкелінеді. Кейін тұрғындар жобаларын әзірлеп ағаш отырғызады. Біздің тарапымыздан қолдау бар. Живем здесь уже 40 лет. Бұл баспана 40 жыл бұрын салынған. Ауламы жөндеуді қажет етеді. Жасыл желекті қалыпқа келтіргенде артық болмас. Жауапты мамандардан топырақ сұратып, қолдан келгенше абаттандырып жатырмыз. Елордалық мектеп оқушылары тәртіп сақшысы атанды. Кешіріңіз, сіз жаңа жол ережесін бұздыңыз. Сіз қызыл бағдаршамға өттіңіз. Сіз негізі жасыл бағдаршамды күтіп өту керек еді. Бұл сіздің өміріңізге өте қауіпті. Астана қаласының жас жеткіншектері полиция қызметкерлерімен бірге жол ережесін бұзғандарды бақылау қалды. Олар көшені көлденен кесіп өткендерге ескерту жасап, түсіндірме жұмыстарын жүргізді. Тәртіп сақшыларының айтуынша, жол ережесін бұзғандар бізден гөрі балалардың ескерту жасағандарынан ұялатындығын айтады. Сондықтан бір рет сөгіс алған адам келесі жолы қайталамауға тырысады екен. Сондай-ақ жас балалар өзгелерге жол сілтеумен қатар өздері де полиция қызметкерлерінен тәлім тәрбие алды. Ұйымдастырушылар мұндай шара үнемі өткізіліп тұратындығын айтады. Кешіріңіз. Осы шараны ұйымдастырып қана қоймай, бүгін мектебіміздің оқушылары, мектебіміздің яғни жол сақшылары, Астана қаласының осы жол сақшыларының көмекші ретінде бүгін міне жолға шығып тұрмыз. Жолға балаларды алып шығу мақсаты кез келген жаңағы адамға жол сақшылары ескерткеннен қарағанда әлде жаңағы біздің оқушыларымыз, біздің балаларымыз ескерткені кішкене болсын оларға тиімді ма, олар жаңағы бала ескертіп тұрғанда енді жадына сақтайды деп ойлаймыз. Талдықорғанда әлеуметтік жобалар байқауының жеңімпаздары анықталды. Оған 25 үміткерден өтініш түскен. Ең таңдаулы болып Нұрболат Қарабасовтың жобасы танылды. Авторы жаңалығын мүгедектерге арналған қоларбаға қосымша құрал немесе электрлік жетек деп атаған. Қондырғы қоларбада отыратын мүгедек жандарға өте қолайлы, ешкімнің көмегін қажет етпейді. Сағатына 20 шақырым жол жүріп, талай жұмысты бітіруге болады. Сұраныс себебі көп. Біз осы жылда бізде кезекте тұрған адамдар өте көп болды. Жазды кезінде өте бұл тиімді құрал болды. Нематаксиге күнің түспей, өзің шаруаңды өзің бітіріп, бір қуаты 40 километр жетеді. Таңғы жаңалықтарымыз осымен тәмам. Ақпараттар легін әлеуметтік желілерден және арнамыздың сайтынан да көре аласыздар. Ал қазір тікелей эфирде таңғы хабар ақпараттық танымдық бағдарламасы өз жұмысын жалғастырады. Келесі эфирде көріскенше.